Öyle mi sizdir mi? Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugün biz Ronald Havalı, ya, o jetiket men, Өтеген Батыр, қазір Барияға атау ғыз. Руслан бас имамның несі? Жаңадан ашылған бір ақ жыл болды, 2024 жылы. Бұйырса тағы да ремонт болады дейді. Сондықтан көрдіңіз ғой, су жаңа да көрініп тұр ба? Жаңа мешіт. Жаңалық ауылының мешіті, мен мында бауырым жұмыс жасайды. 14 жыл досым жұмыс жасайды. Сол қасына бір екі күнге қонуға келгем. Әлі пасай жер сілкінісінен кейін болып кеткен, 3-4 күн бұрын жер сілкінісі болған Алматы облысында. Алматы облысы болып саналады ол. Намаз уақыты уақыты дейді. Мына штатив бар екен. Вообще мен мешіттерге көп обзор жасаймын ғой негізінде. Обзор дегенде осындай. Мысалы Ақтауда түсірдім, есімде Атырауда түсірдім. Алматыда қанша 7 жыл 6 жыл тұрсам да әлі орталық мешін түсірмеппін. Сол қызық. Түнде мен әппедім ол жанып тұрады. Күшті. Жамағат жоқ, бәрі жұмыста. Еде деген сияқты. Жаңалық деген ауылында 15 ақ мың халық тұрады, бірақ күшті мешін салынған ғой, құрап тұрсаңыздар. Анау қозғалады ана сағат. Өмірімде бірінші рет көріп тұрмын, несі қозғалған. Білмейді екенмін. Так, мына жерде енді мынаяқта көмекші имамдар. Көмекші. Так, бас имам. Каталаға шық. Оны кейді. Так. Так, мен жаққа не кететін жол ғой. Алматыға кетеді, мына жетігенге кетеді. Жетіген мен ненің ортасы ғой. Жаңа. Жетіген бұйырса ол басқа қала болады дейді. Мына жерде ас өткізуге болады дейді. Жер бар, асхана. Ас өткізуге болады. Үш есік бар, ас өткізуге. 40-тан несі өткізуге. Территориясы жақсы екен мешітті. Кинотеатрда берген ғой. Лақтыру күшті шынында. Машалла, баяғы ғой, ана 2010 деген сияқты. Территориясын қараңдаршы мешіттер. Үлкен территориясы. Жаңалық ауылы. Дәрет алатын жер. Күшті. Келесі бізде әлі қанағы көп тоқталмай қойдым. Мына жер туалет бар. Сыртынан да өзі. Алдынан көреміз мешітті. Алаш арыстары деп жоқ асып күшті. Кейін бір шамадым сияқты. Арыстар. Сонда бірге өзі дұрыс білмеймін мен мияқты. Бір екі күн болды екен. Neden kırt? Böyle bir yorum yazılıp, siz videoya like basıp sırayın.